Алматы облысындағы Талғар өзен арнасынан асып, су тасжолға жайылған ағысы қатты. Су қиыршық тас өндіретін жақын маңдағы карьерлерді де басты. Жергілікті әкімдік мұны кешегі жауған жауын шашын мен таудағы қардың еруінен деп түсіндіруде. Қазір көпірдегі қозғалыс шектеліп, өзен арнасын тереңдету, нығайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дегенмен Құлжа трассасындағы айналма жол мен Талғар есік Бәйдібек би жолдарында көлік қозғалысы тоқтамаған, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін өзен жағасында тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды. Талғар өзеніндегі су деңгейінің көбеюіне байланысты Ават ауылдық округінің аумағындағы өзеннің сол жағалауында орналасқан баламалы жолды шайып кетті. Су ағынының ұлғаюы нәтижесінде жақын маңдағы карьерлерді су басу қаупы туындаған. Округ әкімі аппаратының ұйымдастыруымен су басу болдырмау және тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жұмыстар жүргізілді. Тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды.